Өмірде ештеңе кездейсоқ болмайды. Мен бұған сенемін. Бәлкім, жағдайдың неге бұлай болғанын бірден түсінбейтін шығарсың. Бірақ, уақыт өте келе барлығы өз орнына келеді деп жазды Айсултан Назарбаев. Оның болашағы жарқын болушым еді. Жас жігітте ақша, білім, таныс, құлшыныс барлығы бар еді. Бірақ соңғы бірнеше жылдың ішінде оның есімі тек жанжалмен танылды. Айсултан Назарбаев туралы еске түсіріп көрейік. Айсултан Назарбаев 1993 жылы 26 тамызда Қазақстан президентінің үлкен қызы Дариға Назарбаеваның және оның күйеуі қайтыс болып кеткен бизнесмен, дипломат, бейресми мәліметтер бойынша Қазақстаннан Австрияға қашып кеткен Рахат Алиевтің отбасында дүниеге келді. Айсултан Рахат Алиевті қиын адам деп танығанымен, бірақ соған қарамастан ол әрқашан әкесіне риза болғанын айтады. Әкелі бала жау жүрек, әкесіз бала сұм жүрек. Өз әкесін мойындаған адам батыл, өз әкесінен безген адам зұлым. Мен осы сөздерді оқыдым. Әкем маған жақсы тәрбие берді, өсірді, оқытты. Дәл сол адам менің футбол мен спортқа деген махаббатымды оятқан еді. Сондықтан да мен оны әрқашан тек жақсы әке ретінде еске аламын. Қандай жағдай болмасын, өз әкесінің ұлы ретінде мен оған тек алғыс айтамын деп жазды Айсултан Назарбаев өз жазбасында. Айсултан Назарбаев әкесінің Австриядағы елшілік қызметін атқарған кезінде Австриялық Адмира Вакер клубында футбол ойнауды бастаған. Президент Назарбаевтың немересі астаналық Рахат үшін Қазақстанның бірінші лигасында ойнаған болатын. 2006 жылы футбол бойынша жастар арасындағы Европа чемпионатында іріктеу турниріне қатысады. 3 ай Челси академиясында өтті. 2007 жылы Портсмуттың жасөспірімдер құрамасында ойнап, Англия чемпионатының қола жүлдегер атанды. Айсултан Астана қаласындағы халықаралық үздіксіз білім беру колледжінде, сондай-ақ Австриядағы американдық халықаралық мектеп-интернатында оқыды. Сан-Хёрст британдық корольдік әскери академиясын 2010 жылы бітіреді. Айсултан туралы Сан-Хёрст әскери академиясындағы ұстазы Дэвид Хадсон айтып берген болатын. Ол өте талапшыл жас. Сан-Хёрстте оқыған кезінде өзінің ынтасын көрсетіп, әскери операцияларға қатысып, ерлік үшін марапатталған деді Дэвид Хадсон. 2012 жылы Айсултан Назарбаев Қазақстан қорғаныс министрлігінің барлау басқармасында жұмыс істей бастады. Ол онда бір жыл ғана қызмет етті. Нұрсұлтан Назарбаевтың немересі 2013 жылдың 31 тамызында шаңырақ көтерген. Оның сүйіктісі Қазросгаз акционерлік қоғамының басшысы Қайрат Боронбаевтың қызы әйгілі актер Әнуар Боронбаевтың немересі Әлима. 3 жылдан кейін ерлі зайыптылардың Амели деген қызы, одан кейін Сұлтан Аттолы өмірге келеді. Әлеуметтік желілердегі жазбаларға сүйенсек, Айсұлтан атасымен жылы қарым-қатынаста болған. Сонысымен 2016 жылы ол Нұрсұлтан Назарбаев туған күнімен құттықтап, оны дана және мықты көшбасшы деп атады. Біздің ер жүрек, қайсар халқымыз президентпен бірге 25 жыл ішінде ғасырға бергісіз жұмыс атқарды. Бұл біздің ұлы, кез келген егіске икемді халық екенімізді аңғартады. Аллаға шүкір, Қазақта осындай көшбасшы бар. Абылай ханның өзі қазіргі заманды көрсе, президентпен мақтанар еді дейді ол. Мен Алладан қорқатын адам ретінде ешкімге баға бермеймін. Ерте ме кеш пе бәріміз Алланың алдына барамыз. Содан кейін барлығы әділеттілікпен жазаланады. Төрелік ету әркімнің қолынан келе бермейтін ауыр жүк. Тіпті президент өткенді еске алып, менің әкемнің тағдырын шешкен кезде қатты уайымдағанын айтады. Мен адамның батылдығына таңмын. Ол әкемнің орнына әке болып, мені ер жүректі жылыстап, салқынқандылықпен өмір сүруге үйреткендердің бірі деп жазды Айсултан атасы туралы жазбасында. Көптеген адамдар Айсултанды саясаткер болуға дайындалып жатыр деп болжады. Айсултанның желідегі жазбалары қауесеттерге себеп болған еді. Сонысымен ол сол кездегі Астана қаласының әкімі Әділбек Жақсыбековті қаладағы қоқыс үшін сынға алған. Оған қоса жеке өзі Талдыкөл көлінің жанында кезі орнатуға уәде береді. Мен қарапайым Астана тұрғыны ретінде бір нәрсені айтқым келеді. Шынысы керек, сасық қалада өмір сүргім келмейді. Егер Талдыкөлдегі кезі туралы елбасының ескертуі орындалмаса, мен оны жеке өзім орнатамын деп шағымданды елбасының немересі.
вице-президент міндетін атқарушы болып тағайындалған еді, алайда ол мұнда небәрі 7 ай ғана жұмыс істеген. 2017 жылы жанжалға байланысты Айсултан Назарбаевтың есімі аталған болатын. Екінші дүниежүзілік соғыстың атаңызға айналған қаһарманы генерал Иван Панфиловтың шөберелері Ержан мен Асқар Бірімжановтар жұмыс істейтін экономикалық бөлімге Айсултан Назарбаевтың элиталық пәтерінде итальяндық дизайнерлердің жобасына сәйкес жөндеу жұмыстарын жүргізуге тура келеді. Бірақ олар жөндеу жұмыстарын аяқтай алмайды. Соттан кейін Панфиловтың шөберелері әр қайсы үшін 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ бір айдан кейін олар ақталып шығады. Айсултан Назарбаев 2017 жылы өзінің Фейсбуктегі парақшасында есірткіні әкесі Рахат Алиев өлгеннен кейін қолдана бастағанын мойындаған. Содан кейін Айсултан Назарбаев атасы мен құдіреті шексіз Алланың арқасында нашақорлықпен күресіп жатқанын мәлімдеген. 2017 жылдың қыркүйегінде Айсултан ақпарат кеңістігінен кенеттен жоғалып кетті. Ол 2018 жылдың соңына қарай желіге қайта оралып, өзін әлдекімдердің күштеп ұстап отырғанын жария еткен болатын. Артынша ол ешкім білмейтін мәліметтермен бөлісіп, жұртты таң қалдырады. Ол Ресей Федерациясының билігіне өзінің босатылып шыққаны үшін алғысын айтады. Назарбаевтың немересі әлеуметтік желілердегі парақшасында жазылған мәліметтерге өзгеріс енгізеді. Ол өзінің тегін Рахат деп өзгертіп, ажырасқанын да көрсетеді. 2019 жылдың шілдесінде ол өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Бұл аты жөні жоқ адамның Ковент Гарден аймағында пәтерінде орын алған оқиға. Жергілікті полиция офицері Россан Бруктың үй бөлмесінде өз-өзін өлтіруге жол бермеуге тырысқанда Айсултан балконнан секіргісі келген. Айсултан Назарбаев есірткілік заттардың әсерімен полиция қызметкерлеріне қарсылық танытып, олардың бірін ұрып жіберіп, тістеп алған үшін кінәлі деп танылады. Тергеу нұсқасы бойынша полиция офицерінің қолында тістің терең ізі қалып, жарадан қан сулап аққан. Сот үкімі 18 айлық сынақ мерзімін талап етеді. Егер Айсултан Назарбаев осы мерзім ішінде заң бұзса, үкім шартты түрде қамауға ауыстырылады. Белгілі болғандай, Назарбаев есірткіге тәуелді адамдарға арналған әйгілі Приори жеке клиникасында емделуді аяқтады. Бұқаралық ақпараттарына берген сұхбаттарында Айсултан Назарбаевтың немересі емес ұлы екенін айтады. Айсултан атасының әкесі екенін марқұм Әлиевтің мұрағатынан білген. Бұл ақпарат ресми түрде расталмаған, алайда ақпарат министрі Дәурен Абаев Айсултанның желідегі жазбасы туралы мынадай нәрсені айтқан. Министр Айсултанның ұзақ уақыт бойы психоактивті заттардың әсерінде болғанын атап өтті, ал біреулер рейтингке баға қою арқылы қол жеткізеді. Бірақ Абаевтың пікірінше, бұл адам баласының бақытсыздығына негізделген арзан рейтингтер. Арам адамдар тәуелді адамның қиялдары туралы ол тұңғыш президенттің немересі болғандықтан ғана айтады. Елбасы бұл біздің еліміздің дамуына үлес қосқан және жалғастыратын. Жерімізде бейбітшілікті, тұрақтылықты және келісімді сақтаған адам. Қазір болып жатқан нәрсе оны беделге түсіруге тырысу, біздің елге қысым жасау лас ойын. Мұндай істер жазасы қалмайды, деді Абаев. Пандемия кезінде интернетте Нұрсұлтан қаласындағы кедейлерге тамақ беріп жатқан жас жігіттің суреттері пайда болады. Пайдаланушылар жігіттің елбасының немересіне ұқсайтынын жарыса жазды. Өзінің парақшасында Айсұлтан тамақ таратқан өзі екенін мойындады. Өзімшілдігіміз бен менмендігімізді ұмытып, Құдай үшін ғана жақсылық жасау соншалықты қиын ба? Әрбір адам қиямет күніне дейін өз эгосын жоюға тырысу керек, өйткені сіздің менмендігіңіз шындықты білуге мүмкіндік бермейді. Оны білгісі келетіндер оны сөзсіз таниды. Мен мұны жалғыз және жалғыз Құдайдың қалауымен жасап жатырмын. Мен Құдайдың алдында қаншалықты қиын болса да айтқанын орындауға ант еттім, деп жазды Айсултан. Айсултанның қажылыққа барғаны да белгілі болды. Ол соңғы жазбаларында тек қана Құдайға сенетінін айтқан. Осы жылдың ақпан айында Айсултан Назарбаев Фейсбуктегі парақшасында өзінің Ұлыбритания билігінен саяси баспана беруін сұрағанын айтады. Бұл хабарламада ол туыстарымен жаман қарым-қатынаста екенін айтқан. Оған қоса ол анасымен байланысын үзгенін және Ресей мен Қазақстан арасындағы парақорлық жайлы ақпаратқа ие екенін айтқан болатын. Ол Фейсбуктегі парақшасын белсенді түрде жүргізді. Бірақ соңғы хабарлама 17 шілдеде жарияланды. Тұңғыш мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың немересі Айсултан Назарбаев 16 тамыз күні 30 жасына қараған шағында Лондонда көз жұмды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.